Ішім ауырып жатыр, Нұрислам аға, Нұрислам аға. Нұрислам аға, ішім ауырып жатыр. Раяна, не болды таң атпай? Менің ішім ауырып жатыр. Ішім ауырып жатыр? Иә. Ішім ауырып жатыр дейсің ба? Бопты, онда ұйықтай берейін мен дальше, давай. Е, жоқ, тұрыңызшы. Ой, неғып бір мазамды ала бермеші, Раяна, кетші, бар, ұйықтаймын мен, шаршап келдім жұмыстан кеше. Не? Ішім қатты ауырып жатыр. Ту, Раяна, неғып алдап жатсың сен? Өтірік сабаққа барғың келмей алдап отырсың ғой мені. Қума. Білмей қалады деп ойладың ба? Бар, шық комнатамнан, ұйықтаймын мен, давай. Шықпаймын. Неғып шықпайсың? Қазір сен орнына жатып тастаймын. Е, тұр менің төсегімнен, сен алдап жатсың, ішің ауырып жатқан да жоқ. Тұрмаймын, өзің ғой. Өзің ғой деген емес, Раяна, ішің ауырып жатса, өйстіп ұйықтайсың ба сен? Іші ауырған адам жылайды ғой, сен жылап жатқан да жоқсың. Өзің ғой. Ту, бар, кетші, бар, ұйықтаймын мен, бар, кет. Ұйықтамаймын. Ішім ауырып жатыр. Ту, Раяна, өтініш, кетші, бар, ұйықтайшы мен адам құсап. Кетпеймін. Мә, бір бар, Ажарға бар, Ажарға барып айт. Ажар ұйқысынан тұрмай жатыр ғой. Мә, бір жүрші онда Ажардың кабинетіне, жүр, кабинет деп, комнатасына жүр, Ажардың комнатасына. Ту, бір Ажарға барып айтсаң болады ғой соны, менің ұйқымды бұзбай. Ажар! Ажар, ей. Ей, Ажар! Ей, Ажар. Ау, не болды таң атпай? Ту, Ажар, мынау Раяна ішім ауырып жатыр деп жатыр ше, барып мынаған дәрісін бе, бір бөлесін берші, мен ұйқым келіп жатыр. Е, ол өтірік соға береді бәрін. Әдейіге мектепке бармау үшін істеп тұр, қойшы, мен ұйықтаймын. Е, Раяна, алдап жатыр екенсің ғой. Е, қума, өтірік айтпа, Ажар. Е, қума ше, қойшы, мен ұйықтаймын. Мә, Ажар, бере салшы дәрісін, бұл ұйықтамайды қазір ше, мазамызды ала береді. Жүр, ал. Бар, дәрісін бере бер, жарай ма? Іш ауырған қойсын сосын. Мен бар, ұйықтап аламын онда мен. Бар, дәрісін бере бер сен. А, өйстіп ұйқымды бұзады ғой, ертең жұмыс маған ше. Ұйықтаймын мен дальше онда, давай. Ой, міне, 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 таптым, таптым. Раяна, мә, дәріңді ішіп алма. Әке. Болды, ішіп алдым. Раяна, бол, ішің қойды ма дәрі ішкеннен кейін? Иә, қойды, Ажар. Че-то, Ажар, мен басым ауырып тұр. Басым? Иә. Е, сен өтірік алдап отырсың, басым, ішім, аяғым дей беріп ше. Надоелсің өзімен, кетті мен, қойшы. Е, қойшы, Ажар. Надоелсің, қойшы. Қойшы, Ажар. Мен басым ауырып жатыр. Короче, давай. Жоқ, Ажар. Басым. Че-то басым қатты ауырып жатыр. А! Ей, не дауыс шығып жатыр? Че-то құлағымда шығып жатыр ғой. Ей, Раяна! Раяна! Ей! Нұрислам ағаға барып айтайын мен қайда? Ой, Нұрислам аға, Нұрислам аға! Нұрислам аға, Нұрислам аға! Ту, не, Раяна, Ажар, не, тағы сенің де ішің ауырып қалды ма енді? Жоқ, Раяна талып қалды. Мә, мен пранктарың бар ғой, шаршатты уже мені бар ғой. Кетші, бар. Сенбесең, сенбесең, бар, көр. Кетші, бар, Ажар, пранк ұстай бересіңдер маған, ақ. Ұйықтаймын мен, кет, бар. Ой, болшы. Ажар, мен ертең жұмыс маған, мә, уже таң атып қалыпты ғой. Қазір бір сағаттан кейін жұмысқа бару керек мен. Бар, кетші, бар. Әй, барып көрсесең, қазір бір шокке болып қаласың. Мә, бір ше, сендер видеоға түсіріп пранк ұстап жатсыңдар ғой маған ше. Қаны, қаны, қайда ал? Қаны. Қара. Ей, Раяна? Ей, Раяна! Ей, Ей, су алып кел, тез, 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 су алып кел бұл. Иә, иә. Ей, мынау. Мә, Ажар, қарамайсың ба саған? Қара орта деп айттым ғой. Е, Қан су. Дәрі бердім ғой оған мен. Мә, дәрі берсе сөйтіп талып қала ма? Адам іш ауырғаннан талып қала ма, не, өлә? Қан су. Мә, Ажар, болды, таптым суды. Тез, тез кеттік, Раянаға берейік барып. Мә, Раяна? Раяна? Не? Е, сен бағана ғана талып отқан едің ғой. Мә, кетіңдерші бір, маған пранк ұстағансыңдар ғой сендер. Е, қума. Кәм, сен бір бетінен бір шапалақ ұрам, Нұрси. Шапалақ ұрам? Иә. Өлә, Раяна, сен бұндай бұзық қыз емес едің ғой. Не болды саған? Не? Ешті нәрсе болған жоқ. Өлә, анау ұрысып тастаған емес бізге. Кетші, бар, Раяна, саған көмектесейін деп су әкелсем мен. Неғып ұрысып жатсың бізге вообще? Е, қума, мен сендерге не деп жатырмын? Бар, үйді жинаңдар. Өлә, Раяна, сен арамыздағы ең кішкентайы болып біз жұмсап жатсың ба еще? Е, болды, бар, жинаңдар, болыңдар. Ой, кетші, бар, Е, сен Раяна. сонда боссың ба, не? Иә, боссың. Ажа, аузынан байқап сөйлей. Өлә, е, Раяна, ол сенен үлкен ғой, сәл дұрыстап сөйлесе, сөз қайтармай. Мен сенің әпшеңмін, не? Иә, Мен ол сенің аузыма әпшең. Мен аузыма байқап сөйлеп отырмын. Сен аузына байқап сөйле үлкендерге. Е, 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 Ажарка, жаныңды шығарам. Өлә, е, тоқта, е, Раяна, вообще. Е, Есін Ажар сенің жейсің сен. әпшең, мен сенің ағаңмын вообще, дұрыстап сөйле. Е, Есін жейсің? Е, Нұрисламка. Енді соңғы рет айтына бұл ұрам екеуін шапақ. Өлә, сені қорқады деп тұрсың ба? Біз сенен қорықпаймыз, а так, түсіндің ба, Раяна? Сен кіп кішкентайсың. Соны айтамын, кіп кішкентай болып алып. Қалай сонда кішкентай, ей? Мә саған. Е, е, ей, төбелеспе, ей. Ай, ой. Е, Раяна. Е, е, Раяна, қуасың ба сені? Е, не, өзі ғой енді кішкентай, кішкентай дей береді. Е, Раяна, енді ол Қуасың ба, ол Раяна? сенен үлкен ғой, Раяна. Қуасың ба сен? Е, құршы енді, қазір сені ұрам. Мен Е. боксқа қатысқан Е, білесіңдер ма? а так, мен де боксқа қатысқанмын, түсіндің ба? Мен ұра алмайсың сен бәрібір, түсіндің ба? Ұрайын ба, кел ал. Мен күшім көп қой. Айналайын ау. Қара, ұрам сен, берге бер. Ұра алмайсың, а так. Ай, ай, ей, Раяна, ай, ё. Удар қатты Сол ғой. керек па? А, Сендерге сол керек па? ай, бірше. Е, болды, комнатаға кетіңдер, мен мазаламай. Барыңдар, тағы да ұрам екеуін. А, болды, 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 Раяна, братан, болды, кетеміз біз. Ажар, кеттік. Е, кеттік. Мә, анау біз қазір тағы да ұрмасын, мә. Мә. Кеттім, мен дамалам. Маған, мені, мен тұрғызбаңдар. Эх, қандай видео салсам да рекке кірмейді. Болмаса ютубта тастай салам ау деймін. Ей, мынау Нұрислам аға емес па? Неге жалғыз өзі мұңайып отыр? Қазір сұрап көрейінші. Нұрислам аға, неғып мұңайып отырсыз? Неге мұңайып отырсың дейсің ба? Мен сол ютубқа тырысып күнде видео салып жүрмін, бірақ ешқандай видеом лайк, комментарий, подписчик жиналмайды. Енді сәл күтсеңізші, активіңіз көтеріліп қалатын шығар мүмкін. Ой, қойшы, күтіп күтіп шаршадым, уже ютубты тастаймын мен. Ей, тоқта, осы видеоны көріп отқан адам лайк басып, комментарий жазып кетсейші, ютубты тастамайсың ба? Ой, қойшы, лайк басып, комментарий жазған күннің өзінде маған ешкім тіркелмейді ғой. Білесің ба, 95% адамдар менің видеомды тіркелмей қарайды ғой. Енді айтсай, осы видеоны көріп отқан адамдар лайк басып, комментарийға «Нұрислам аға, ютубтан кетпеңізші» деп жазып, сосын тіркеліп кетсе, ютубтан кетпейсің ба? Енді тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып қолдап жатса, конечно, кетпеймін ғой ютубтан. Вот көресің ғой, осы видеодан кейін адамдардың барлығы саған лайк басып, комментарий жазып, каналыңа тіркеліп кетеді. Білмеймін, бәрібір қолдамайтын сияқты мені ешкім. Бірақ егер осы видеоға 5000 лайк жиналса, келесі видеоны сразу шығарамын. Нұрислам аға, что-то анау ше злой болып кеткен сияқты. Өйткені Мә, сол ғой, ұра салған айтамын да, ондай емес еді ғой, Раяна жақсы қыз еді ғой, ә? Иә, мен ана дәріні берген едім, дәрінің кесірі емес па? Дәрінің кесірі дейсің ба? Тоқташы, сен анау кухнядағы шкафтағы дәріні берген жоқсың ба? Соны бердім ғой. Ажар, қуасың ба сен? Шын айтып отырсың ба? Иә. Мә, Ажар, ей, ол білесің ба қандай дәрі екенін? Білем. Қандай дәрі ал? Ол іште ауыртпайтын дәрі ғой. Мә, Ажар, қуады екенсің ғой сен. Мен сыртынан оқыдым ғой. Қумаш, сыртына ештеңе жазылмаған, оны неғып алдап жатсың? Мә, ол білесің ба, злой қылып жіберетін дәрі ғой. Ту, Ажар, неғып сұрамайсың менен енді бірінші? Болды енді, Раяна злой болып кетті енді. Өмір бақи өйстіп біздің жынымызға тиіп жүреді осылай, ұрып бізді. Керек па сол саған? Ой, мен Раяна қалай емдейміз? Қалай емдейміз болғанда, болды енді, Раяна осылай злой болып жүреді. Оны емдеудің бір жолы бар, бірақ ше, мә, бірақ ол қиын ше. Қандай? Мә, короче, бізге ше енді Раянаны қайтадан қалпына келтіретін дәріні беру керек Раянаға. Ол дәріні бірақ қалай береміз Раянаға? Кеттік, берейік онда сол дәріні, кеттік. Тез тез бермесек ше, анау газ злой болып кетіп, үйдің бәрін қиратады анау газ. Мә, бірінші Ажат, сен де бір сұрамайсың ба бірінші менен? Мына жақтан алдың ба сен дәріні? Ту, бір. Так, мынау дәріні бізге қазір Раянаға беру керек, кеттік, жүр, тез, тез, тез бол. Мә, анау қиратпай тұрған кезде Раяна ұйықтап жатыр. Мә, анау оятсақ қазір біз ұрмай ма екен? Ажар, Ал. Раяна ұйықтап жатыр екен да ше, қазір біз бұны оятсақ, бізге ұтыспай ма екен? Білмеймін. Мә, сен сәл жақсы көреді ғой менен қарағанда, сен оятшы бар. Ей, не болды десе, ұрып жібереміз да, мәні дәріні іштім. Ұрып жібергенде ол бізден мықты ғой қазір. Тағы да бағанағыдай ұрып тастаса ше. Жоқ, ұра алмайды ғой, ол ұйықтап енді тұрады ғой. Енді қалай береміз дәріні? Іш деп айту керекпіз ғой оған. Ол құлап қалатын болса, дәріні бере алмай қаламыз ғой. Сен оятшы бар. Давай. Давай, Ажар, сендім саған, давай. Раяна. Ой, не, Ажар, мен мазаламадар. Барка, тағы да ұрам сені. А, Раяна, қалайсың, Раяна? Ой, не? Раяна, не ғой, бағана сен ішің ауырып жатқан еді ғой, иә, сол мына дәріні ішіп алсай. Ішпеймін, құрыңдар, тағы да ұрам. Өлі, Мен мазаламаңдар, мен жоқ. Сендерді бағанағы сияқты ұрып жіберемін. Раяна, енді өзің айттың ғой бағана ішім ауырып жатыр деп, қазір тағы да ішің ауыртса ше? Енді мен ішім қойды ғой, Ажар ғой, бір дәрі берді да, үй барып ішім қойды да, содан білмеймін, бір. Сен ішіп көрсе, күшті нәрсе болады. Иә, мынау күшті дәрі, басында ауырмайтын болады. Тәтті нәрсе ішіп көрсе, мен мазаламаңдаршы, ұрам. А, мә, Раяна, іше салшы, өтініш. Раяна, не болды? Ішпеймін, белге бер. А, болды, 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 Раяна, болды, болды, кетеміз, кетеміз. Ажар, болды, шық, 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 Ажар, шық, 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 болды, болды, Раяна, болды, болды, ұйықтай бер, ұйықтай бер. Мә, Ажар, Ау, ау. не істейміз енді? Қалай береміз анаған дәріні? Менде бір идея. Не идея? Иә, ана кеше далада көріп едім ше, ойнап жатқан екен. Ана мусор жақта бір тамақ бар, соны беріп көреміз ба? Мусордағы тамақ? Иә. Неғып береміз оны? Не істейді ол оны жеп? Жеген екен, злой, андай злой емес, андай оригинал Раяна болатын шығар. Қумаш, оны мусордағы тамақ жесе, злой нянядан добрый няняға ауысып кетеді де. Жоқ, е, оны жегенде іші ауырады ғой, қайтадан бізден дәрі сұрайды, дәрін береміз и болды, злой болмай қалады. А, сен ана мусордағы тамақ жейді, іші ауырады, сөйтіп өзі ақ бізден дәріні сұрайды. А, бәсе, Ажар, негізі сен басың істейді ғой. Жарайды онда, кет. Қай жақта ол тамақ? Мә, Ажар, жарайды онда, тез тез кеттік, ана мусордан алып берейік оны, оған тамақты. Е, тоқташы, Ажар, бірақ ол ше, мынау тамақ па? Иә. Так, мынау бургер болса, так, онда осы бургерді алып алайық онда. Так, болды, алып алдым бургерді. Е, не ма, Ажар? Е, бірақ ше, ол мына бургер жеп өліп қалмай ма? Ой, қазір көресің, жүрші, жүрші. Маған кеше бір адам айтты, мен досым айтты. Мә, бір қаяқтан білесің осындайдың барлығын? Жарайды, беріп көрейік онда. Қазір әйтпесе біздің быт шытымыз шыға тағы да. Мә, бір ше, оятуға қорқып тұрмын ше. Ой, мен бере салайын, берші. Точно ма, қорықпайсың ба? Ой, қорықпаймын. Ну, жарайды онда, мә, давай, давай, бол, Ажар, онда барып бер. Раяна! Ой, не, мен саған сендерге айттым ғой, мазалама. Е, Раяна, сен бургер жақсы көрмейсің ба? Біз саған осындай бургер, дәмді дәмді бургер әкелдік. Мә, вау! Мына че-то, Ажар, иісі жаман болып тұр ғой. Е, е, ол дәмді дәмді. Бағана біз Нұрислам аға екеуміз сол кафеде бағана сол не, бұл осы бургерді жегенбіз, дәмді дәмді, просто иіс өзі сондай. Ой, жарайды, бопты. Ням, ням, ням. Че там, Раяна, дәмі қалай екен? Нормально ма? Иә, нормально ма? Нормально болса, онда біз шыға берейік, иә, мазаламай ақ қояйық сені. Ажар, кеттік, шық, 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 Ажар, кеттік. Барыңдар, болды. Ажар, ананың Мен іші жоқтаймын, болды, кеттім. Ананың іші ауырған жоқ қой че-то, Ажар? Е, өзі қазір іші ауырып жылайды. А, жарайды онда, күтейік онда. Мә, іші ауырмай қалса ше, бірақ не істейміз сол кезде? Ой, сразу тұрады қазір, қара, тұрады. Ну, жарайды онда. Ай, ішім. О, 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 че там, Раяна, не болды? Ішім ауырып жатыр. А, ой, тоқта, Раяна, онда саған дәрі ішу керек. Мә, саған дәрі, мә, дәрі, тез ішіп ал мынаны, мә, мә, мынаны ішіп ал. Ням, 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 болды, менің ішім қойды. А, точно қойды ма ішің әйтеуір? Иә, қойды. А, жарайды, басың ауырып отқан жоқ па? Басым, білмеймін. Ау, точно нормально ма бәрі? Иә, е, че-то менің көзім қап қара болып бара жатыр. А. Э, ей! Ей! Мә, болды, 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 қазір оянады мынау. Болды, оянады, сосын барып қайтадан добрый Раянаға айналып кетеді. Иә, оригинал не Раянаға айналып кетеді. Е, мә, мынау оянбай қалмай ма қазір, Ажар? Оянады, оянады. Мә, күтейік онда мынаның оянғанын Не қайтадан. білетін шығар. Ой, Ажар, сен білетін болсаң, бағана бермейтін едің ғой злой қылатын дәріні. Ту, бір өзінше болып кетесің өйстіп ше. Е, мынау неғып қорылдап кетті? Айттым ғой, қазір оянады. Мынау қуамай ұйықтап қалған сияқты ғой мынау. Иә, қазір тұрады өзі. Тұрғызайық та. Тұрғызайық та болғанда, ұйықтай берсін, қазір оянып кетсе, тағы қайтып бағанағыдай отырса, бәле ғой. Бұл маған қызық отыр, тұрғызайықшы. Тұрғызайықшы дейсің ба? Тұрғыз онда, ал. Раяна! Раяна! А, жоқ, жоқ, не, не, Ажар? А, о, оянды, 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 Раяна оянды. Раяна, не? Сен есін жидің ба? Жиып тұр. Басың ауырып отқан жоқ па? Дым ауырып тұрған жоқ. Е, білесің ба, сен бағана бізді ұрып, шапалақпен ұрып, короче, мазаламаңдар, мен ұйықтаймын. Иә, бізге ұрысып, бізді төбелесіп, ұрып тастадың ғой біз, білесің ба, Раяна? Ей, қойыңдаршы, есімде жоқ, пранк жасамаңдаршы. Есімде жоқ дейсің ба? Қумаш, Раяна, шынымен ештеңе есіңде жоқ па? Иә, мен ашин бір Ажар, мен ұйықтап аттым ғой ол кезде. И содан А? ішім қойды ғой, содан. Ұйықтап атқанда ішім қойды ғой. Мә, Мен Ажар, қалай мына жерде жатып кеткем? білмеймін ғой сол, а, Нұрислам аға, жүріңізші, әңгімем бар. а, Раяна, сен күте тұр осы жерде. Айта бер, айта бер. Аға, Ау. айттым ғой сізге шам деп. Мә, анауның есінде ештеңе жоқ сияқты ғой, иә? Иә, иә. Жарайды онда, оған ештеңе айтпай ақ қояйық, иә? Жарайды онда, болды онда. Мә, бір күн шығып кетті ғой уже, иә. Болды онда, мен жұмысыма кете берейін. Мақұл, сен Ажар, Раянаға қарап отыр үйде, тағы да андай дәрі беріп қойып жүрме. Жарайды онда, кеттім мен жұмысқа, давай.